Өңірде облыс бойынша қуаңшылық қаупі жоғары аудандарда қоғамдық кеңес отырыстары өтті. Нұр Отан партиясының Атбасар аумақтық филиалында өткен аграрлық мәселелер жөніндегі қоғамдық кеңестің отырысында агроөнеркәсіптік кешеннің бірқатар мәселелері қозғалып, ұсыныстар айтылды. В рабочем совещании жем шөп пен мал шаруашылығын және жеке секторды қамтамасыз ету бойынша қандай жұмыстар жүргізіліп жатқандығы туралы жиынға қатысып, жұмыстың белсенді жүргізіліп жатқанына өз көзіміз жеткіздік. Бүгінгі күні Атбасар ауданы бойынша 37% жем шөп дайындалды, сондай-ақ 16,000 гектар жерге шөп егілген. Оған барлық шаруа қожалықтары, шағын және орта фермерлік құрылымдар мен ірі агрокешендер жұмылдырылған. Атбасар ауданының аграрлық секторында 232 шаруашылық жүргізуші субъекті тіркелген, оның ішінде 70-і жауапкершілігі шектеулі серіктестік және 162-і шаруа қожалығы. Бізде шөп шабу процесі аяқталды. Бүгінде 600 тонна шөп жиналдық. Оның 300 тоннасы Полтавка серіктестігінің өзіне қажет, ал қалған 300 тонна тұрғындарға үлестіріледі. Шөп бағасын қымбаттатқан жоқпыз. Ауыл үлескерлер үшін баға құны тоннасына 10,000 теңге. Сондай-ақ зейнеткерлер бір тоннаға дейін шөп алатын болса, 50% жеңілдік беріледі. Қазіргі уақытта жем шөп дайындау үшін 20-дан астам бригада құрылып, 100 трактор жұмылдырылды. Бүгінгі таңда 301,000 тонна шөп дайындалды. Бұл шамамен 40%-ті құрайды. Өткен жылы осы кезеңде шамамен 55% дайындалды. Если брать текущий год, то ағымдағы жылы көктемгі дала жұмыстарын 25 мамырдан бастап 1 шілдеде аяқтадық. Барлық қажетті агротехникалық іс-шаралар орындалды. Бүгінгі таңда Атбасар ауданының ауыл шаруашылық құрылымдары аяғында нық тұр деп айта аламыз. Ауыл шаруашылық техникалар үнемі жаңартылып отырады. Биылғы жазда жауған жауын мөлшері 11 мм-ді құрады. Былтыр осы уақытта жауын мөлшері 43 мм болған. Қуаңшылық егіннің сапасына кері әсерін тигізетіні белгілі. Атбасар ауданында қуаңшылыққа байланысты астық түсімінің төмендеуі мүмкін. Айта кету керек, мал азығын дайындау және қамтамасыз ету мәселелері облыс әкімінің тұрақты бақылауында. Мадина Ғадырбек, Марат Ахметжанов, Әнуар Нығметжан, Көкше ақпарат.